Сәлем достар, бұл менің осымен 3-ші блогым екен. Бұл блог 13-ші қаңтар күні менің туған күнімде түсірілді. Өте әдемі Маңғыстаудың сұлута әсем жері Бозжыра мен Қызыл Күпке барған болатынбыз. Сол туралы менің блогымды қабыл алыңыздар. Әлі таң қалайсыздар. Мен таң аттай жолға шығайын деп жерге келіп алған уақытта алтын қалаға жұмыстан оқыдым. Ерте уақытын сонымен қалып қойған енді 8:45-те жиналатын жерге 8-ден хорошо, что мына жерде лимонадтың алдында да кездесу болған. Лимонад 24 часа жасайды. Хорошо, продуманно. Если ерте келіп қалған жан болса, жылы жерде шай ішіп, уақытын өткізуге болады. Мен тағы шығып алғанға деп ойлап вот солай. Бұл менің осылай алғашқы болдым. Енді көреміз қалай шығатынын, бірге тамашалаймыз. Осылай лимонад кафесінде таңғы ас ішіп алдым. Таңғы ас ішіп шыққанымда уже машина келіп тұр екен. Осылай тез мініп алдым, себебі өте күн салқын болды, жел болды, қар жауып тұрды. Кіріп, іште қыздармен танысып, жолға шығып кеттік. Основной панорамный локациясы. Бұл жерде бізде бочка болады. Шай дейді ғой, как нас бесплатно уже. Біздің гидіміз Жайна осылай барлығын подробно түсіндіріп айтып берді. Осылай өте көңілді отырдық, әндерге қосылып, мен Жұбаныш Жексенұлының әніме қосылып отырған кезім. Кейін келген SMS-терді оқып, туған күніме құттықтауларды оқып, осылай бір көңілім босап қалған сәт. Барлығын түсіріп, барынша эмоцияларымды бәрін көрсеткім келді осы видеода. Себебі менің туған күнімде түсірілген блог болғандықтан. Бізде алғашқы аялдама Жаңаөзен қаласындағы заправка болды. Өте көңілді күн болды негізінде. Және біздің турымыз күні өздеріңіз білетіндей қар жауып тұрды, өте керемет ауа райы болды. Тағы да міне көңілді мен әнге қосылып отырған. Мен әнге қосылғанды өте қатты жақсы көрем, барынша даусым болмаса да. Кейін мінекей жолымыз болсын деп осылай жолға аттанып кеттік. Ал біздің бұл екінші аялдама Қызылсай ауылды елді мекені. Бұл жерден бізге жаңа турист мінді Қызылсай елді мекенінен. Бұл магазин өте керемет іші. Арғы түпкі бөлмесінде тамақтанатын жері бар. Өте керемет дүкен, иесі де керемет. Мінекей жаңа айтқандай тамақтанатын бөлмесі, қол жуатын жері. Біз осылай ыстық кофеден ішіп, ауқаттанып алған болатынбыз. Ал бұл қыздар, біздің турист қыздар, Ақтөбеден келген. Өте күшті біздің ортақ темамыз болды. Осы жерде отырып, ауқаттанып алған болатынбыз. Ұялып қалған Айгерім, одан кейін Гаухар, Жазира, Майра, Жайна біздің гидіміз, және Қуаныш пен Талғат ағай. Ал бұл біздің машинамыз. Ал бұл Қуаныш. Маған айтады, сенің блогыңды барынша түсіп қалайын, ертең атақты болған кезде сенің танысың болам деп күліп қойдық. Ал бұл біздің қыздар. Қыздарды осылай шулатып қоям, арасында камерамыз қыздар деп шулаймыз деп шулатып, күшті көңілді күн болды. Өте керемет әндерге қосылып, әңгіме айтып, өте күшті душевный күн болды. Ал құрметті туристер, біздер негізі бірден автобусқа отырғаннан ойынымыз бар біздің. Әрқашанда ойнайтын жеребе тастап, бір-бірімізге сыйлық беріп, жылы деп біз айттық. Бірақ бүгінгі біздің турист, Рыскүл есімді туристіміз Қызылсайда мінген соң, сол кісіні күттік. Енді бәріміздің басымыз қосылған соң, бірге ойнайық. Ал бұл жерде біздің гидіміз Жайна ойын шартын
түсіндіріп жатырған болатын. Келген туристермен бір-біріне жақын танысу мақсатында жеребе тастап, кімге кім түседі, соған өзінің жанында бар жақсы сыйлықты сыйлайды екен. Тілек айта отыра сол ойынды ойнаған болатынбыз. өзіңізге түспасаңыздар айта қойыңыздар. Екі тоқсан. Ал бұл мен қандай сыйлық сыйлайтынымды біліп қуанып отырған сыйлық барына. Кейін Қуаныш мырзадан бастап сыйлығымызды беріп бастадық. Жай ғана банан бергенімен, оның не үшін беріліп жатырғаны тарихы айтылған кезде ол өте құнды сыйлық болды. Керемет. Кейін маған Гаухар түсті, екінші Гаухар біздің турдағы. Мен жаңа айтқандай өзімде бар сыйлық зәм-зәм суы болды. Қуана сыйладым. Мен басында ойлағанмын, менде құнды сыйлық жоқ деп, бірақ сумкамды ашып қалған кезде зәм-зәмді көрген кезде өте қатты қуандым десем де болады. Кейін Гаухар ханымға Үріскүл ханым түскен. Үріскүл ханымға өте өзінің шақсы энергиясымен толған ақша сыйлады. За тамақ отвечаю, поэтому мен де сумка шеше алған жоқпын. Тек жақсы күндерде жолға берейік. Келесі турыңызда мен жүргіземін ал. Атым Үріскүл, осы Қылсай мектебінде мұғалім болып, ағылшын мұғалім болып жасаймын. 98 жылғымын. 5 жыл болды мұғалім болып келе жатқаныма. Біреудің сөзі бар еді, қолың әдемі болу керек деген кімнің сөзі еді, ұмытып қалдым, Көкшен елдің ба? Біреу айтқан жоқ білемін. Иә, женский ручки ең бірінші деп, ер балаларға аяққа қарайды дейді, қыздардың қолына қарайды екен, соған қолың әп-әдемі болды. Шапақтан да күшті қылып Барлықтарыңыздың беріп жатқан сыйлықтарыңыз құтты болсын. Ізгі тілектеріңіз, ниеттеріңіз, жалпы бір-біріңізге айтып жатқан, бұйырса осы айтып жатқан саяхатымыз барлығы жақсы болсын, көңілді өтсін, қызықты болсын. Және де менің түскен адамым, ол біздің бүгін туған күн иесі. Мен өзім алған жоқпын, даже кімге түседі деп ойлағанмын. Туған күн иесі Гаухар ханым. Сізді бүгінгі келіп жеткен туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймын. Осындай туған күніңізді, 29 жасыңызды осы бізбен бірге қарсы алып жатқаныңызға да рахметімді айтамын, алғысымды айтамын. Қорықпай, осы жалғыз жүріп, қыдырып, саяхаттайтын адамдар мен үшін айтайын, ең батыр адамдар, себебі ештеңеден қорықпайды. Өте батыл адамдар мен үшін. Сондықтан да сізді тағы да құттықтаймын. Рахмет. Өміріңіз тәтті болсын деп, двойное счастье деп кетті. Рахмет. Мінекей осылай әдемі ойнап күліп Шопан атаның басына жеттік. Шопан атаның басында біз түстену үшін тоқтаған болатынбыз. Бірақ баршамыз десек те болады, көбіміз алғаш рет келіп тұрған екенбіз. Өте керемет жер, тыныштық, әдемі жер екен. Әдемі жерде орналасқан, айналасы бәрі тап-таза, өте күшті болды. Осылай барып, неке біздің түскі асымызды көтеріп келе жатыр Қуаныш мырза. Үйге кіріп, түскі асымызды іштік. Бізді қарсы алған ит. Мен жалпы жануарлардың барлығын жақсы көремін. Итті, мысықты, бәрін осылай жүрген жерімді сипап, өзіме шақырып, қыздар қорқады екен, сол үшін қыздарды кіру үшін осылай өзіме шақырып жол ашып тұрдым. Артынан өзіме қарай секіріп, ойнап менімен. Солай өзім әрең өттім ғой соңында. Ай, кеттің саған. Туған күн екен сестірі. Мен секіріп.
Мінекей біз Шопан атаның басындағы қонақ үйіне кіріп, біздің турдың қыздары пісіріп алып келген пловтан дәм таттық, өте дәмді болды. Қыздар болып, бәріміз күшті жылы жерде мысықты тамашалап отырып тамақ іштік. Шыққасын қыздар екінші мысықты осылай сипап, қызықтады. Енді табиғатына сөз жоқ, айта алмаймын. Сол күнгі табиғаттың көрінісі, әсемдігі, ауа райының суықтығы, бәрі өте тамаша болды. Мен өте ерекше сезім алдым. Ертелік шығатын еді, бұл блог просто уақытым болмады, қатты шаршап қалдым. Оның алдында демалыссыз жүрген болатын. Бір күн демалысында осылай турға шықтым, келесі күн демалмай жұмысқа шықтым деген сияқты. Сондықтан осылай мінекей қыздармен, жігіттермен фотоға түстік естелікке. Шулап, айқайлап, өзім қатты дыбыс шығарып қойғаныма аузым жауып жатырмын ғой. Осылай күшті көңілді келесі аялдамамызға қарай жол тартқан болатынбыз. Кейін автобусқа мінгеннен кейін Райна бізге өте ерекше ойын ойнатты. Әртүрлі кино, фильм, мультфильмдердің саундтректерін қойып, және кім бірінші табатын ойын. Көп деген музыкалар болды, саундтректер 40-тан астам. Соның 15-ін біз таптық, қалғанын екінші команда тапты. Екі командаға бөлінген болатынбыз. Біздің командада 3 адам болды. Қыздар сосын 4-еу болды. Өте күшті болды, барлық тапқан әндерімізді бірге шырқадық осылай. Қазақстан қатырамыз қазір. Жер жетпеген сар жайлауы. Çek mi? Счастливы вместе, Букины. Давайте, айтайк. Смотришь в глаза, светут твои глаза, и снова кто тебе сказал, кто тебе сказал, кто придумал, что тебя я не вышлю, я каждый взгляд в твоей душе великую голос. Ал бұл біздің негізгі алғашқы аялдамамыз Қызыл Күп болатын. Өте керемет. Бұл жердің екінші атауы жердегі Марс. Өте әдемі болды. Көзбен көрген бұл ерекше сезім болды бізге. Ал бұл көріп тұрған тауыңыздың атауы Феникстің басы деп аталады екен. Қапталынан қарасаңыз басқаша, алдынан қарасаңыз өте басқаша болып көрінеді. Өте әдемі. Ал бұл тоже сондай бір өзгеше тау. Аққуме қыздарын тарихын естіп жүрек. Не істедің? Несі бар дейді? Класс. Келесі көретін көріністеріңіз жиналыста отырған қаз-қатар тізіліп президенттердің басы деп аталып кеткен тау екен. Өте ерекше мүсінделген ерекше көрініс. Және бұл жерде біз сұрақтар қойып жатырық қой. Бұл бастар қалай пайда болған деп, әртүрлі табиғат құбылыстарына, жауын, жел, осындай қар нелердің барлығымен неше уақыт бойы қашалып осындай әдемі көріністі беретін тауларға айналған. Маңғыстау өңірі бізге келген қонақтарды таң қалдырмай қоймайды. Дегенмен жақында ғана танымал тәтті тирамисуға ұқсайтын тағы бір ғажайып ашылды. Ол Қызыл Күп шатқалы.
Қызылкөп таулары шығыстан батысқа қарай 10 шақырым, солтүстіктен оңтүстікке қарай 8 шақырымға созылып жатыр екен. Бұл жерде Кеттік Маңғыстау компаниясының өкілі бізден сұхбат алып жатыр. Өте тамаша эмоцияларымызбен бөліскен болатынбыз. Керемет күн болды бұл, және бастамасы ғана болатын. Бұл жердің табиғаты өте әсем, түрлі түсті шөгінді жыныстардан түзілген. Оның ішінде сарғыш, қызыл, бургундия түстері бар. Бұл өте қызық жер, өйткені оның елде баламасы жоқ деп есептеледі екен. Үстірт ертедегі Тетис мұхитының түбі болған. Оның үстінде шөгінділердің жиналуы үнемі орын алады. Саз, құмдар, әртүрлі организмдер. Сондықтан пейзаж күннің әртүрлі уақытында түстерін өзгертіп, әртүрлі ғажайып рең береді. Біз қар жауған кезге тап болып, өте ерекше түстерді көрдік. Керемет. Ал достар, бұл біздің екінші нүктеміз, Бозжыраның алғашқы нүктесі болатын. Өте керемет, әсем, сұлу, сөз жетпейді енді. Бірақ бұл жерде бізде өте қатты жел болып, дұрыс видео түсіре алмады. Бірақ барынша түсіруге тырысты, қолымыз үсіп қалды. Фото деген мүлде жоқ деп айтсақ та болады бұл жерден. Себебі өте қатты суық болды. Даже біз таудың басына қарай баруға әрең жеттік. Айта тоқтап, әйтпесе аяғың тайса, өте биік құздан құлайсың, тіпті өліп кетуіңіз мүмкін. Сондықтан негізінде ауа райы нашар кезде бармауға барынша тырысыңыздар. Бірақ енді көзбен көрген сұлулыққа, әсемдікке, табиғаттың мына тамашасына тамсанбау мүмкін емес. Неге? Мен қанша жел болса да барынша аз болған кезінде осылай шыққан болатынмын. Қандай әсем көріңіздерші, көзбен көру бұл бақыт деп айта аламын. Бұл жерде біз Бозжыра үстіртінің екінші нүктесіне келген болатынбыз. Үстірттің бұл бөлігі әктастардан құралған шөлді ландшафттардан, биіктігі 250 метрге жететін таңбалы тастардан тұрады. Бұл аумақта тасқа айналған ұлы қабыршықтарын, теңіз кірпісін, белемнит деп аталатын былқылдақ денелерді, тіпті мезозой дәуіріндегі Тетис мұхитында өмір сүрген акуланың тісінде табуға болады. Бұл сөздерге, бұл деректерге толық келісе аламыз, себебі бізді осы жерге келе жатырған кезде гидіміз өзінің осы жерлерге келген кезде тапқан артефакттарымен көрсетіп таныстырған болатын. Өте керемет, қолмен ұстап көргендіктен толық нақты жазба деп айта аламыз. Сан мыңдаған жылдар бойы бұл аймақ мұхит түбі құбылысында болған. Алайда тереңдегі жер әрекетінің дамуымен мұхит кесінділері кей кезеңдерге уақытша болса да кейін шегінетін болған. Шегінген мұхит гигант толқындарымен жұмсақ әкті жарықшақтарын шайып, ақ борлы таң қаларлық тау қалдықтары мен сайларды құрастырған. Жел мен жауын тасқындары қорытындылай қалыптастырған табиғаттың бұл әсем көрінісі бүгінгі таңда өлкемізге енді ғана келіп бастаған туристерді таң қалдырып отыр. Шағын Бозжыра жазығы үш жағынан табиғат қиялының амфитеатрымен қоршалған. Бұл жерде сайлар, құздар, тау мұнаралар, тау қамалдар бәрі әппақ. Бозжыраның тау шоғырларын айналып қараған кезде құдды бір өзінің ажарын құбылтып тұрғандай көрінеді.
Осылай шай іштік деп салып қоямын ғой арасына. Мінекей достар, біздің бұл блогымыз да аяқ жағына тайып қалды. Осындай өте әдемі көңіл күйде ауылға қарай жол тартқан болатынбыз. Елімде жаным сағаттап байғалып манамей. Ал бұл соңғы аялдамалардың бірі болатын, жай ғана бой жазуға тоқтаған болатынбыз. Ал бұл баршамызға аян, күнде қолымызда ұстап жүрген 1000 теңгелік ақшаның сыртында бейнеленген Боқты тауы. Өте әдемі көрініс. Бұл жердегі де көріністі көзбен көру өте ғажайып. Осылай ойынымызды жалғастырып, қайтар жолда өте көңілді болды. Block and your mom saving money for you in a jar, trying to start a piggy bank for you so you could go to college. Almost had $1,000 till someone broke in and stole it, and I know it hurt so bad it broke your mama's heart. And it seemed like everything was a start in the fall of. Біз осылай көңілді күйде Қызылсай ауылына келіп Ұрсылханды шығарып салған болатынбыз. Кешкі уақыт ауыл көрінісі өте тамаша болып тұрды, сондықтан тасқалаған болатынмын. Кейін біз қалған командамен осылай мафия ойнаған болатынбыз. Мінекей достар, біздің бүгінгі блогымыз аяғына келіп жетті. Осылай атмосферны мафия ойнап, қалаға қалай жеткенімізді де білмей қалдық. Сау, саламатта болыңыздар.